Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз сіздермен бүгін жаңа оқу жылын бастаймыз. Және жаңа пәнімізді бастайтын боламыз. Жаңа курсымыздың атауы Батыс елдерінің қазіргі заман тарихы деп аталады. Енді бұл пәнді 15 аптаға арналған, лекциясы 15 дәріс оқитын боламыз. Енді бүгінгі бірінші тақырыбымыз. Бүгінгі бірінші тақырыбымыз Батыс елдерінің 1918-1945 жылдардағы дамуының негізгі бағыттары соғыстан кейінгі әлемдік қайта құрудың Вашингтон жүйесі деп аталады. Мына жерде міне біз пәннің атын беріп отырмыз. Батыс елдерінің қазіргі заман тарихы. Осы курста біз 15 сағат дәріс оқитын боламыз. 30 сағат семинар, аптасында 2 рет болатын семинар және 25 сағат өсеж. Енді биылғы оқу жылының ерекшелігі осы өсеждің сабақ кестесіне қойылуы. Соны ескеруіміз керек. Енді тақырыбымыз бүгінгі мына 1 сағатқа арналған Версал Вашингтон жүйесі жөнінде. Мына сұрақтарын беріп отырмыз. Жалпы қандай мәселелерді қарастырамыз осы бірінші дәрісімізде. Ол енді соғыстан кейінгі батыс елдерінің жалпы енді әлеуметтік экономикалық саяси дамуы қандай бағытта дамыды. Жалпы осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін әлем жаңа бір кезеңге өтті, жаңа бір ғасырдың басында тұрды. Мен сол ерекшеліктерді біз қарайтын боламыз. Одан кейін мына батыс елдерінде қандай саяси жағдай жүрді. Осы революциялық, әсіресе көптеген батыс елдерінде революциялық жағдай осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайдың қиындауына байланысты осы революциялық жағдайлар орын алды. Жаңа саяси режимдер, бұрынғыға ұқсамайтын идеологиялық ағымдар пайда болды. Міне осы ерекшеліктерді қарастыратын боламыз. Одан кейін енді соғыстан кейінгі әлемді қайта реттеу, осы жеңімпаз елдер болып осы әлемді қалай реттеді. Оның ішінде мына Париж конференциясы, онда жаңағы мынау Париж конференциясында қабылданған бірнеше бітімшарттар болды. Яғни жеңімпаз елдер мен жеңілген елдердің арасында жасалған бітімшарттар. Одан кейін Вашингтон конференциясы қарайтын боламыз, оның шешімдері қалай болды. Және жалпы осы Версал Вашингтон жүйесі, бұл қандай жүйе, оның ерекшелігі неде, оның сипаты қандай, оның жалпы немен аяқталып, қайшылығы қандай. Міне осы мәселелерді бүгін сіздермен қарайтын боламыз. Енді мына бүгін осы бірінші дәрісімізде алдыңғы курста сіздер Европа Америка елдерінің қазіргі жаңа заман тарихын оқыған боласыз. Енді бүгін міне Европа Америка елдерінің қазіргі заман тарихын оқитын боламыз. Енді бұл кезеңнің ерекшелігі қандай студенттер? Енді хронологиялық тұрғыдан жалпы осы кезеңге мәселесіне келетін болсақ, осы кезеңді біз екі үлкен кезеңге бөлеміз. Бұл енді бұрынғы формациялық подход бойынша формациялық тұрғыдан кеңестік кезеңнен кеңестік методология бойынша қалыптасқан осы кезеңдеу мәселесі, біз бұл кезеңді екі үлкен дәуірге бөлу оқимыз, яғни екі үлкен кезеңге бөлу оқимыз осы пәнімізді. Бірінші кезең бұл 1918-1945 жылдар, яғни осы 1918 бұл енді бірінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуынан бастап, екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуына дейін. Және екінші кезең 1946-2020 жылдар, осы уақытқа дейін алып келеміз, яғни екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуынан бастап, қазіргі күнге дейінгі кезеңді қамтимыз. Әрине бұл осы мына кеңестік кезеңде қалыптасқан мына кеңестік методология бойынша формациялық подход бойынша тұрғыдан қалыптасқан бұл кезеңдеу мәселесі өзінің әрине кемшіліктері де бар. Себебі бұл қазір енді уақыт бір орында тұрған жоқ. Мысалы 20-ші ғасырда мүлдем басқаша жаңағы кезең басталып жатыр. Мүлдем басқаша қатынастар басталып жатыр. Сондықтан да бұл кезеңді біз енді шартты түрде қабылдауымыз керек. Және біз
басқа да осы нұсқалардың басқа да әдіс тәсілдер арқылы осы жалпы Еуропа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихын кезеңдеу мәселесін естен шығармауымыз керек. Сондықтан да бірінші енді бұл жалпы осы қазіргі заман тарихын кезеңдегенде осы 20-ші ғасырдан бастап үлкен талас басталды. Мына көршілес Ресей елінің өзінде де осы 20-ші осы қазіргі заман тарихын қай жылдан бастаймыз? Осы Ресейдің өзінде мына 1900 жылдан бастап жаңағы бастаған жағдайларда тонусқанда ұсынған немесе 1914 жылдан бастап ұсынған. Бірақ енді біз сол 1918 жылға деп отырмыз, яғни осы неге ол осы бірінші дүниежүзілік соғыспен жаңа әлемдік бір тарихтың кезеңделуімен соның түйінделуімен. Сондықтан да осы соғыстан кейінгі жағдай әсіресе жаңаша сипат алып, мүлдем жаңа қатынастар қалыптасты. Мысалы ұлттар лигасы құрылды дегендей. Сондықтан да ал енді мына екінші кезеңді 1946 жылда 2020-ға дейін әкелу әрине бұл бұған да келіспеуге болады. Өйткені негізі біз осы қазіргі заман тарихын осы 20-шы ғасырмен түйіндегеніміз дұрыс. 20-ші ғасырдан бастап, яғни 2001 жылдан бастап бұл енді заманауи кезең бастап, жаңағы орысша современный период дейміз ғой енді. Міне заманауи кезең бастап. Сондықтан да 2001 жылдан бастап мүлдем жаңа қатынастар, мүлдем жалпы халықаралық қатынастар жаңаша сипатта жүр. Дипломатия жаңаша сипатта, мүлдем әлемдік деңгейде жаңағы экономикалық, саяси, әлеуметтік мәселелер басқаша сипат ала бастап, жаңа ғасырдың келуімен. Сондықтан да бұл жерде жалпы қазіргі заман тарихын студенттер осы өркениеттік тұрғыда алған кезеңде осы 20-шы ғасырмен түйіндеген негізі дұрыс. Ал 21-шы ғасырда бұл заманауи кезең басталды. Міне қысқаша осы кезеңдерге байланысты осындай жаңағы ойларды айтуымызға болады. Әрине оны қосымша әдебиеттерді өздеріңіз қарайсыздар. Біз семинарларда осы мәселені жаңағы ортаға салып талқылайтын боламыз. Енді жаңағы сұрақтарымызды айттық біз. Соның ішінде мына осы бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін, яғни бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғандағы жалпы батыс елдерінің дамуы қандай сипатта жүрді, қандай осы бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін жалпы әлемдік деңгейде қандай тенденциялар орын алды. Міне осы мәселелерге жауап беруіміз керек. Енді мына сіздерге слайд түрінде беріп отырмыз, яғни әсіресе мына соғыстан кейін енді барлық мемлекеттердің жасаған қолға алған мәселесі бұл экономиканың қалпына келтіру. Көптеген өздеріңіз соғыстың тарихын оқып кеттіңіздер, көптеген мемлекеттер одан зардап шекті. Бүкіл әлемдік деңгейде халық шаруашылығы құлдырады, үлкен адами шығыны, үлкен материалдық шығын жаңағы орын алды. Сондықтан да басты мәселе осы экономиканы тұрақтандыру болды. Міне сол соғыстың аяқталысымен елдегі ауыр жағдайға қарамастан әлемдік елдер, әсіресе мына еуропалық елдер, батыс елдері осы экономиканы тұрақтандырып баяғы соғысқа дейінгі жағдайға сол деңгейге жеткізу ісімен айналысты. Бірақ әсіресе осы 20-шы жылдардың аяғында әлемде осы 20-шы ғасырда мынау 20-шы ғасырда осы қазіргі заман тарихында екі ірі соғыс болып кететін болсақ, оқиға болып кететін болсақ, біріншісінен соғыс және екіншісінен соғыс болып кететін болсақ, сол сияқты ірі 20-шы ғасырдағы оқиға болған әлемдік әсіресе мына батыс елдерінің дамуына өзінің ізін қалдырған бұл оқиға бұл 1929-1933 жылдардағы жаңағы экономикалық дағдарыс болатын. Және сол экономикалық дағдарыс әрине осы 20-шы ғасырда жаңа экономикалық заңдылықтарды алып келді. Яғни осы экономикалық дағдарыс кезінде батыс елдер қалай сол экономикалық дағдарыстан шығу мәселесін қарастырды. Міне соған байланысты бұл экономика ғылымында дамытып өздеріне сай мысалға осы батыс елдері содан жаңағы тиімді шығу жолын, дағдарыстан шығу жолын тауып сол әлемдік ғылымға да өзінің үлесін тигізді. Енді тағы бір сипат алған бұл біріншіден соғыстан кейін, әсіресе соғыстан кейінгі жағдай бұл көптеген елдерде біз мына атап көрсетіп отырмыз мынау Германия деген сияқты, Ресей деген сияқты, Австрия, Венгрия деген сияқты мысалы осы елдерді, Финляндияны айтуға болады.
осы соғыс аяқталысымен соғыстың соңының өзінде осы революциялық жағдай пісіп жетілген болатын, революциялық ахуал пісіп жетілген болатын, үлкен саяси күреске толы революциялық дағдарыс орын алған болатын. Сондықтан да бұл жаңағы осы 20-шы ғасырдың басындағы бірінші соғыстан кейінгі батыс елдерінің тағы бір дамуында бір сипат болды. Және бұл елдерге осы революциялық жағдай үлкен нәтижелермен орын алып жаңа режимдер қалыптасты, жаңа күштер билік басына келді. Оны енді біз толығырақ сол кезінде айтатын боламыз. Және тағы осы мынау саяси ағымдардың дамуы, жаңаша режимдер, тоталитаризм, либерализм, марксизм деген сияқты 20-шы ғасырдың басынан бастап осы жаңағы капиталистік қатынастардың түпкілікті аяқталып сол бүкіл осы батыс елдерінің экономикалық өндірістік өміріне өнеркәсіптік өміріне дамуына енуі мысалы міне осы тенденциялардың бәрі біріншіден соғыстан кейін тереңдей түсті. Және ғылыми техникалық прогресске қатар жетті, өздеріңіз білесіздер, біріншіден соғыс барысында соғыстың кезінде біз соны көрдік. Осы ғылыми техникалық прогрестің жетістіктері соғыстың барысында көрінді. Ол жаңа қару жарақтардың пайда болуы, тағы басқа деген сияқты осы тенденцияларды айтып мысал болады. Енді біріншіден соғыстан кейін батыс елдері дамуының негізгі бағыттары деп отырмыз. Оны енді шетке ағасын айттық. Революциялық жағдайлардың орын алуы, біз айтып кеттік мына елдерде. Одан кейін осы экономиканы тұрақтандырып, елдегі жаңағы саяси тұрақтылықты пайдаланып, жаңағы экономиканы, қоғамды, әлеуметтік өмірді өзгертуге бағытталған реформалар жасаған мемлекеттер де болды. Мына Ұлыбритания айтуға болады, Франция болса, батыс еуропалық елдерді айтуға болады, солтүстік еуропалық елдер, скандинав елдер дейміз, немесе Голландия, Швейцария деген сияқты қазіргі ақш. Міне осы реформалардың арқасында осы еуропалық елдер экономикасын тез қалпына келтіріп жаңа экономикалық даму кезеңіне өтті. Сол сияқты жаңа айтып отырмыз, жаңа саяси дағдарыстар орын алды, жалпы демократиялық құндылықтар, демократия мәселесі одан әрі тереңдей түсті. Сонымен бірге тоталитарлық, яғни күштеу әкімшілік, әміршіл күштеу, соған негізделген қоғамдау, соған негізделген жаңағы жүйелер де қалыптасты. Ол тоталитарлық жүйе, авторитарлық жүйелер, одан арғы әскери күшпен шегінген диктатура дейміз мысалы. Міне осындай саяси жүйелер мынау кейін мынау фашистік қоғам фашизмнің жолына түскен мынау Германия, Италия, Испания, Португалия сияқты мемлекеттерде қалыптасқандығын айтуға болады. Және тағы бір айта кететін жағдай, бұл біріншіден соғыс былтырғы жаңа заман тарихында өттіңіздер, үлкен қорытындысында Еуропада үлкен территориялық өзгерістер орын алды. Үлкен жаңағы Еуропада, әсіресе мынау жалпы батыс елдерінде үлкен саяси күштердің сол ірі жетекші державалардың әлемдік деңгейдегі арасалмағы өзгеріске ұшырады. Міне біріншіден соғыстың нәтижесінде біз мынада беріп отырмыз қандай екен. Бірінде осы бұрын жаңағы ең күшті держава болған жалпы империялар, күшті батыс елдер болған, батыста империя болған империялар ыдырады. Ол жаңағы Ресей империясы деп отырмыз, Австрия Венгрия жаңағы дуалистік мемлекет, Германия империясы, Осман империясы деп отырмыз. Міне осылар ыдырап үлкен жаңағы революциялық жағдайдың да туындауы содан кейін де орын алды. Жалпы бұлардың ыдырауының негізінде қол астында жаңағы отарлық мемлекеттер, көптеген отар мемлекеттер тәуелсіздігін алды, немесе жаңағы ұлттар лигасының қамқорлығына енді. Міне осындай территориялық жалпы саяси өзгерістердің орын алғандығын айтуымыз керек. Енді жаңа саяси режимдер, идеологиялар деп жатырмыз, ол біздің жоспарымызда өтіп, осы режимдердің түрлері деп отырмын, жаңа айтып кеттік. Жалпы демократиялық бұл кезеңде жаңа заманда сол демократиялық гуманизм мәселесін дамитын болса, осы қазіргі заманда осы мәселелер одан әрі жаңағы тереңдей түсті. Яғни қоғам демократиялық тұрғыдан жаңағы құру, экономикада индустриалдық қоғамнан постиндустриалдық мемлекеттер, постиндустриалдық қоғамға өту, осы міне біріншіден соғыстан кейін жалпы 20-шы ғасырға тән бұл экономикалық тенденциялар болатын.
енді демократиялық емес режимді де айтып отырмын, тоталитарлық. Бізге таныс әсіресе мына авторитарлық режимдер, оның ішінде мына тоталитарлық режимдердің ерекшеліктерін айтып отырмыз. Ұлтшылдық мәселесі бұл Германияда, оның өзінің элементтері бар, өзінің құрамдас бөлігі сипаты бар. Жалпы әсіре ерекше әсіре ұлтшылдық деп отырмыз. Антисемитизм, ерекше өшпенділік жалпы, және сол ұлтты басқа ұлттардан жоғары қою мәселесі. Осы Германияда орын алған солардың барлығы неміс ұлтын басқа ұлттардан жоғары қою мәселесі. Басқа ұлттарға жек көруші сипатта қарау. Міне осылардың барлығы осы Германияда, нацистік Германияда орын алған қоғамда орын алған құбылыстар болатын. Ал мынау фашизм деп отырсаңыз, бұл кейін осы Германияға да тарады. Ол енді Италияда, Испания, Португалияда осы режимдер қалыптасты. Яғни халықтың жалпы сол халықтың сондай корпорациясын құру деп отырмыз, бір көсемге бағынатын соның идеологиясына, соның жаңағы саяси көзқарастары, жеке амбициялары жалпы халықтық, жалпы мемлекеттік идеологияға айналған. Осы фашистік қоғамдар осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін көптеп құрыла бастады. Және біз білетін ксро-да сталиндік жүйе деп отырмыз, ода сол жаңағы тоталитарлық әміршіл әкімшіл жаңағы жүйеге негізделген сол тәртіп, сталиндік тәртіп осы ксро-да қалыптасты. Енді ксро-ның тарихына келетін болсақ, оны жаңағы біз айтатын боламыз. Осы жалпы социалистік лагерьде болған, енді қоғамда жаңағы социалистік қоғам құру, социалистік даму жолында оның нелері, мынау мемлекеттік меншік, барлық жеке меншіктің барлық түрін жою және қоғамда теңгермелі жаңағыдай мемлекеттік жоспарлы, яғни жоспарлы экономика болды мысалға. Барлығына жаңағы уравнивка дейді, тең айлық төлеу, жалақы төлеу деген сияқты қоғамда барлық әлеуметтік таптар мен топтарды тең ету мысалға. Міне осындай қоғам құру деген мәселе осы жаңағы Сталин Ресейде орын алған болатын. Енді осы Версаль Вашингтон жүйесі дегеніміз не? Қалай атауын алды? Неге біз Версаль Вашингтон жүйесі деп атаймыз? Осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін Версаль Вашингтон жүйесі деп отырамыз. Осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі әлемдік тәртіпті реттеген сол кездегі жеңімпаз елдердің қалыптастырған жүйесі. Әрине оның жаңағы осы өзінің сол кезеңдегі уақытқа берген жаңағы маңызды мәселелер, шешімдер де болды, оның қайшылығы да болды. Оның жұмыс жасамаған, кейін ұзаққа созылмағанында сондай сол қайшылықтың жаңағы қайшылықтардың болмауы, басқа халықтардың ескерілмеуі біз енді айтатын боламыз. Енді осы Версаль Вашингтон жүйесі бұл Париж бітім конференциясынан басталады. Осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін бұл 19-шы жылы жаңағы Францияның астанасында жаңағы соғыстың қорытындыларын жасау үшін және мына жеңімпаз елдердің жеңілген елдермен осы келісімшартқа келу үшін осы Париж бітім конференциясы жаңағы жасалды. Париж бітім конференциясы, енді мына жерде беріп отырмыз қанша мемлекет қатысқан. Енді 27 мемлекеттен басқа Ресейдің тағы да 5, Ұлыбритания 5 доминиондық мемлекеттерде қатысты осыған. Енді Франция айтып отырмыз, негізгі бұл ерекшелігі осы Париж конференциясында жаңағы жеңімпаз үштік дейміз, үштік. Осы Франция, Ұлыбритания, ақш осылар негізгі басшылықта алды. Енді Германиямен жаңағы бір жақты осы Париж бітім конференциясында айтып отырмыз, бірнеше келісімшарттар жасалды. Версаль келісімшарты, Сен-Жермен келісімшарты, Севр келісімшарты, басқа да келісімшарттар, мысалы осы мына анта үштік одақ жағында жеңілген мемлекеттермен жеке жеке Австрия, Венгрия, Болгариясы бар, Түркиясы бар, жаңағы осы Германиясы бар, осы елдермен жеке жеке жасалған келісімшарттар жасалды. Соның ішінде мынау Германиямен бұл Версаль келісімшарты жасалды. Сол Версаль келісімшарты бойынша жаңағы Германияның барлық құқықтары шектелді, барлық отарларынан айырылды. Ол енді бірден бір сол соғыстың отын тұтандырған мемлекет ретінде танылды мынау қасындағы одақтастармен қатар. Жаңағыдай бүкіл территориясынан айырылды. Рейн дематериализацияланған жаңағы зонада
Антанта әскерлері тұрды, мысалы шешім бойынша енді барлық әскери флоты жойылды, армиясы 100 мыңға дейін ғана әскер ұстауға мүмкіндік берді, ол қалған нелерінің әскерлерінің барлығына ұстауға тыйым салынды. Ауыр жаңағы кемелер, ауыр соғыс кемелерін ұстау, ауыр қару-жарақ ұстау, осылардың барлығына тыйым салынды. Міне сол Париж конференциясындағы енді тағы бір шешім болған, бұл ұлттар лигасының құрылуы. Әрине, ұлттар лигасы бұл қазіргі біріккен ұлттар ұйымынан дейінгі жұмыс жасаған. Енді 39 жылға дейін жұмыс жасаған жаңағы былай іс жүзінде, былай енді формальды түрде 46 жылға дейін жұмыс жасаған үлкен халықаралық ұйым болып есептеледі. Оның да енді қызметі белгілі. Жалпы ұжымдық қауіпсіздікті, жалпы әлемдегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету деп отырмыз. Қазір біріккен ұлттар ұйымы қалай қандай қызмет атқарады? Ұлттар лигасы сол заманнан бастап осындай қызмет атқара бастады. Бірақ әрине бұл ұлттар лигасының өзінде, сол кезеңнің өзінде оның сипаты белгілі болды. Жетекшілер әрине бұның осы өздері бекіткен ұлттар лигасының жаңа ережелерін сақтаудан бас тартты мысалға. Енді Вашингтон конференциясы деп отырмыз, мына жерде беріп отырмыз. Вашингтон конференциямыз біздің енді уақытқа байланысты тездетіп жатырмын. Мен қазір 1921-22 жылдары болды. Сол конференцияның кезінде 5-2 келісімі деп отырмыз, 4-2 трактат дейді, 9 трактат дейді, осындай келісімшарттар жасалды. Әрине, бұнда да бұл жалпы Вашингтон конференциясы бұл Америкада ақшта шақырылды. Себебі ақш қоғамы жаңа Вудро Вилсон, сол кезеңде ақш президенті, соның осы Париж конференциясынан кейінгі ақшқа тиген үлесінің барлығын жоққа шығарды. Яғни ол Вудро ақш осы Париж конференциясынан сондағы бітіру келісімшарттардан жаңағы дымсыз оралды деп есептеді, сол ақш қоғамы Вудро Вилсонға қарсы күштер. Сондықтан да бұл Париж конференциясының шарттарының барлығы, шешімдерінің барлығы ақштың саяси мүддесіне сәйкес емес деп осы жаңа конференция шақырып отқан негізі ақштың үстемдігімен және соның ұсынысымен болған болатын. Сондықтан да осы конференцияда қандай шешімдер қабылданды, соны айтып отырмыз енді. Енді версті башқыртта жүйесінің қайшылықтары деп отырмыз. Қандай қайшылықтар, яғни жегілген мемлекеттердің енді талаптары ескерілмеді айтып отырмыз жалпы. Ана халықтардың барлығын территориялар бөлгенде, жаңа мемлекеттердің территорияларын бөлгенде оның сол сонда халықтардың ешқандай жаңағы көзқарастары ескерілмеді. Жаңағы Ресей, Германия деген сияқты ықпалды мемлекеттер, Ресей мүлдем шақырылмады осы Париж конференциясының басында мысалға. А Германиямен санаспады оның бәрін, енді Германияның құрамында неміс халқымен де санаспады. Тек Германия тек дайын елдерге ғана қол қоюға, сол келісімшарттарға қол қоюға оны мәжбүрледі. Енді ұлттар лигасының жаңа айтып отырған сипаты, ол күшті действительно жаңа шын мәнісіндегі халықаралық ұйым ретінде жұмыс жасай алмады. Міне сол версті башқұрту жүйесінің қайшылықтары, осындай негізгі басты қайшылықтары осы болды. Сондықтан қайшылығына байланысты бұл версті башқұрту жүйесі алысқа бармады. Енді балалар, осы құрметті студенттер, осы бекіту сұрақтарын біздің бүгінгі лекциямыз, дәрісіміз бойынша беріп отырмыз. Жалпы осындай сұрақтарды қарайсыздар. Жаңағы мен айтқан мәселелер бойынша осы сұрақтарды жазып алыңыздар және енді осы сұрақтарды қайдан қарайсыздар? Оның әдебиеттер тізімі біздің кітапханада бар, алып аласыздар өзіңіз. Мәшімбаевтың кітабы, Әліпбаев, Бөжейевтің кітабы мысалға. Одан кейін мына орысша новейшая история стран Европы и Америки деген осы оқулықтар бар кітапты осы кітапханаға алып үйде дайындалуға болады. Міне бұл дәрісіміз аяқталды. Құрметті студенттер, назарларыңызға рахмет. Келесі біз дәрісімізде осы сабағымызды жалғастыратын боламыз.